Бүгүн кыйтак жеринен дарамат табуу жаңалык эмес. Өйткени көпчүлүк үй алдындагы мөлдөк жерин барынша пайдалануудун имканиятларын иске салып, түрлү егиндер егип, баг жаратып, кошумча пул табуудун дерегин үйрөндү дерлик. Енді жылына бір емес, екі, хатте үш мәртебе өнім алуды мүмкіншіліктерін де тапқалар көп арамызда. Амударялы замаласымыз бұнда көпшілікке өрнек бола алады. Дұрыс, жерден өнімлі пайдаланудың ымканиятларын амударялылардан үйренсе болады. 2024 жылы 2980 гектар жерге такрары егілер егу режелестірілген. Сонан 1072 гектарға овыш, 484,19 гектарға картошка, 251,17 гектарға палыз, 826 гектар майданға басқа да егілер егілген. Бір ғана Чайкөл ауыл бұқаралар жиыны мысалында сөз ететұғын болсақ, бір аймақ бір өнім принципі бүгін әмелде. Яғни жиындағы бірде бір шаңырақтың қайтақ жері бос емес. Әмесінде чеснок егілген. Мен 38 жылдық стаж білен оқытушылықта нафақа шыққан мен. Нафақа шықмастан алдын ішлеген пайтымда хам, шо ішіктің алдыға шындай диқаншылық егіп, қошымша дарамат алып, шо білен шұғылланген мен. Ферзантларымда 5-те ферзантым бар, хаммасыны алималыматлы қылдық мен шо қошымча дараматның арқасыдан. Vaktik hemmesine, Allah'a şükür hemmesine üylendirip, üylü cayla kılıp, hemmesi hazır işleyipti. Killerim hemmesi alimalımatlı hemmesi işleyipti. Bizler bana şu kempar karı yıkılamız, şu diye koşumca daramat alıp, şundan boş oturma yapmış. Esasen şu yani, чеснок икемиз. Жерди таярлау, сортун таңлау, эгүү мүддетине амил этүү саган агротехникалык ылажыларга да этибар каратылады. Кыйтак жер ээлери тарапынан болмаса күтүлгөндөй зыраат болмауы мүмкүн экен. Август айында экенбиз. Августтун